Әрлігес спорт серқауым, сіздермен Астана телеарнасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айдары. Менің атым Нұрлан Мұрыш, біз бастаймыз. Астаналық Барыс континенталды хоккей лигасының кезекті матчында Нижнекамсктың Нефтехимигімен кездесті. Ойынның басталуына дейін қазақстандық клуб шығыс конференциясының соңында, ал ресейлік клуб 10-шы орында еді. Бірінші кезеңде алаң иелері басымдық көрсетті. Екі жауапсыз шайба Эдди Паскуаленің қақпасына дөп түсті. Екіншісінде Даниил Апальков алшақтықты қысқартты. Үшінші кезеңде әр команда бір-бір шайбадан соқты. Қорытынды есеп 3-2. Ресейлік клубтың еншісінде. Астаналық Барыс бас бапкерінің міндетін атқарушы Олег Балякин матч туралы былай деді. Біз ойынымызды жақсартудамыз. Екінші кезеңде барымызды салдық. Негізі үшінші кезеңде де жақсы ойнадық. Біздің спортшылар әлдеқайда агрессивті ойнай бастады. Қалай болғанда да уақыт керек, жеңіс керек. Тең командалар, бірақ қарсылас қателіктерімізді пайдаланып ойын нәтижесі теріс болды. Алматыда аралас жекпе-жекте Найза FC 56 турнирі өтті. Кештің басты жекпе-жегінде қазақстандық файтер Дастан Амангелді мен оңтүстік Кореядан келген чемпион Ю Су Йон кездесті. Жеңіл салмақтағы жекпе-жекке корей спортшы Найза лигасының чемпиондық титулы тігілді. Жекпе-жек 5 раундқа созылды, бірақ Амангелді 3-ші раундта техникалық нокаутпен аяқтады. Осылайша Дастан Амангелді кәсіби мансабында 7-ші жекпе-жекте жеңіске жетіп, Найзаның жаңа жеңіл салмақтағы чемпионы болды. Ю Су Йон 3-ші жеңіліске ұшырады. Найза FC 56 турнирінің басты оқиғасында қазақстандық файтер Алиби Идрис пен бразилиялық Эррисон Феррейра кездесті. Жеңіл салмақтағы жекпе-жек 3 раундқа жоспарланғанымен, 1-ші раундта Идрис қарсыласын соққымен нокаутқа жіберіп, мерзімінен бұрын аяқтады. Айта кетейік, Алиби Идрис бұрын Найза чемпион атағына ие болған. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады. Уимблдон 2022-нің чемпионы қазақстандық Елена Рыбакина Абу-Дабиде өткен World Tennis Лига көрме турнирінде дебюттік матч өткізді. Румындық спортшы Сарана Кристия Рыбакинамен жұптасып Ига Швентек Каролин Гарсия дуэтін алтта 4 есебімен жеңді. Қазақстандық спортшы Фелкенс командасында Кристия Сумит Нагал және Тейлор Фрицпен бірге ойнады. Сол күні Рыбакина Хаус командасында ойнайтын Швентекпен тағы бір ойын өткізді. Елена бірінші сетте 4-6 есебімен жеңілді. Командалар арасындағы жекпе-жектегі есеп 24-24 болып, тең аяқталды. Жеңімпазды анықтау үшін алтын сет ойнатылды. Қазақстандық теннисші Рушан Сағандықова Тунис қаласында өткен ITF сериясының турнирінде жалғыз разрядта алғашқы матчын өткізді. Ол бельгиялық теннисші Тильвид Ди Гроламиге қарсы кездесу өткізіп, жалпы 6-3, 0-6, 3-6 есебімен 3 сетте жеңіске ұшырады. Бұл кездесу Тунистегі турнирдің 1-16 финал аясында өткен ойын еді. Алавес пен Мадридтің Реал арасында испандық премьераның 18-ші турының кездесуі аяқталды. Корольдік клуб Алавесті 1-0 есебімен жеңді. Бірінші таймда ешкім гол соқпады. Екінші таймның басында 54-ші минутта Реалдың қорғаушысы Начо Фернандес қызыл қағаз алып алаңнан қуылды. Кездесудің соңында 92-ші минутта Лукас Васкес Тони Кросстың көмегімен матчта есепті ашып Реал үшін бір гол соқты. Нәтижесінде мадридтік Реал Испания футбол чемпионатының турнирлік кестесінің бірінші қатарына көтеріліп, 18 матчта 45 ұпай жинады. Реал Жироны артта қалдырды. Жироның да есебінде 18 матч бойынша 45 ұпайы бар. Бірақ ол Бетиспен кездесуінде ұпай жоғалтқандықтан Реалдан төмен тұр. Алавес 16 ұпаймен 16-шы орынға түсіп қалды. Жаңа тегін X5 ойыны Винлайн букмекерінен Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз, сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Экранда алдыңғы ойындардың нәтижесі көрсетілген барша жеңімпаздарды құттықтаймыз. Сондай-ақ Винлайн қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі. Еш күмәніңіз болмасын, Винлайн төлейді. Мен де әзірге осы, ертеңге дейін сау болыңыздар. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады.